Шомылу маусымы басталғалы рұқсат етілмеген жерлерде суға шомылатындардың қатары көбеймесе азаймай отыр. Тіпті 112-ден арнай ескерту жіберілсе де оны елемейтіндер көп. Облыстағы суға шомылу орындарында төтенше жағдайлар департаменті мен тәртіп сақшылары бірлесіп, күн сайын рейдтік іс-шаралар өткізіп жатыр. Петропавл қаласы бойынша суға шомылу рұқсат етілген жерлер қалалық жағажай мен Пестрое көлі ғана. Полиция қызметкерлерімен бірге біз осындай профилактикалық рейдтік іс-шаралар өткізген кезде тұрғындарға бейресми суға түсетін орындарда рұқсат етілмеген суға түсу орындарында оларға әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 364-ші бабы бойынша айыппұл немесе ескерту саламыз. Тағы да айта кететін жағдай, біздің қаланың тұрғындарына және қонақтарына өзінің қауіпсіздігіне судағы демалу орындарына өзінің қауіпсіздігіне ерекше назар аудару. Былтырғы статистика жаға ұстатады. Өткен жылы өңірде 32 адам су құрбаны болды. Оның 6-ы бала. Рейд барысында мамандар тұрғындарға қауіпсіздік шараларын қатаң ұстану қажеттігін ескертті. Күннің ыстығында сая іздеп су жағасына келген демалушыларға полиция қызметкерлері қауіпсіздік ережелері жазылған жаднама таратып, түсіндіру жұмысын жүргізді. Көлге түсіп отырмыз. Тереңдікке барып ота болмайды. Қауіпсіздік шараларды сақтау керек. Кішкентайларым бөбектерін бакедім көлге түсіруге. За детьми в основном контроль всегда. Қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтаймыз. Бар назар балаларда. Арнайы қойылған қоршаулардан алыс кетпеу қажет. Шомылу маусымы басталғалы биыл облыс аумағында 3 адам суға кетті. Оның біреуі бала. 20-дан аса адам құтқарылған. Самал Жүнісова, Гүлден Сембаева, Александр Янсен, МТРК.